Енді әрбір мемлекеттік орган ақпарат ашықтығын сақтауға міндеттеледі. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева бақ туралы заңға осындай өзгерту енгізуге ниетті. Мұндай мәлімдемесін ол бүгін журналистермен бірқатар мемлекеттік ведомство өкілдері қатысқан онлайн жиында айтты. Әйтпесе пандемияны сылтау етіп, биыл онсыз да жабық келген мемлекеттік мекемелер тіптен тілшілер қауымына ашық ақпарат беруін тоқтатқан. Оның үстіне редакцияның атынан жіберілетін сауалдарға да жауап беруде тежелу фактілері бар. Заң бойынша ресми жауап 7 жұмыс күннің ішінде жолданау тиіс. Бірақ мұны сақтап жатқан мемлекеттік органдар бірең-сараң. Действительно, вчера мажилис обсуждал. Кеше мәжіліс ақпаратқа қол жетімдік туралы заңға түзету енгізу мәселесін талқылады. Енді егер бұл түзетулер заңнамалық түрде бекітілсе, онда бізде ақпарат министрлігі негізінде уәкілетті орган қалыптасады. Оның функциясына заңдағы барлық тармақтың орындалуын қадағалау кіргізіледі. Жаңа органның механизмі құрылған соң заң президенттің қол қоюына жіберіледі. Сондай-ақ әрбір мемлекеттік ведомствода журналистер өтінішінің орындалуын қадағалайтын тұлға немесе бөлім ашылады. Жиында бұған дейін мәжіліске жіберілген бақ туралы заңға енгізілмей қалған өзгертулерді қайта қарау мәселесі де қозғалды. Осы тұста журналистер қауымдастығының 4 негізгі ұсынысы бар. Бірінші, ақпараттың ашықтық презумпциясын бекіту. Екінші, журналистер кіруге рұқсат етілетін мемлекеттік органдардың отырыстарын нақтылау. Үшінші, жергілікті әкімдік пен мәслихат қызметіне қатысты ақпараттың қол жетімділігінің нақты механизмін құру. Төртінші, ақпаратқа қол жетімділік заң бұзылған жағдайда жауапкершілікке тарту.